алейкум, құрметті достар бүгінгі видеода біз қалампырдың қандай емдік қасиеті бар екендігі жөнінде баяндайтын боламыз сондықтан видеоны соңына дейін көріп қызықты ақпаратты жіберу алмаңыздар қалампыр кез келген үйдің ас бөлмесінен табылатын дәмдеуіш оның жұпар иісі мен күйдіргіш дәмнен бөлек емдік қасиеті де орасан бұл дәмдеуішті ежелден емдік мақсатта бірнеше дертке шипа ретінде қолданылып келеді қалампыр а бета каротин с аскарбин қышқылы е токоферол к филлохинон пп және б тобындағы дәрумендерге бай сонымен қатар калий кальций марганец мыс күкірт мырыш натрий магний фосфор және темір элементінің қайнар көзі болып табылады одан бөлек омега 3 және омега 6 майлы қышқылында кездестіруге болады осындай пайдалы әрі бағалы заттарының арқасында қалампыр халық емінде кеңінен қолданыста болатын құрметті достар осы айдың аяғына дейін каналымызды жиырма мың жазылушыға дейін жеткізуді жоспарлап отырмыз сондықтан видеоға лайк басуды комментарий қалдыруды және жазылуды ұмытпағайсыздар және одан бөлек қоңыраушаны да басуды ұмытып кетпеңіз сіздердің кішкене әрекеттеріңіз біздерді жаңа пайдалы видеоларды шығаруға шабыттандырады қалампыр халық емінде тұнба қайнатпа ретінде қолданылады тұнба үшін бір десерт қасық қалампырды бір литр қайнаған суға салып тұндырып қоясыз шамамен жарты сағаттан өткен соң тұнбаны сүзіп алып ем ретінде қолдануға болады қайнатпа үшін бір шай қасық қалампырды бір литр суға салып отқа қоясыз қайнауға жеткенде отын бәсеңдетіп бес минуттай қайнатасыз белгіленген уақыттан соң сүзіп алып шыны ыдысқа құю керек қалампыр қандай дертке шипа болып табылады ауыз қуысы ауруларын емдеуге қабілетті нақтырақ айтқанда ауыз уылғанда кариес түскенде ауыздан жағымсыз иіс шыға бастағанда қалампырдың көмегіне жүгініңіз ем үшін бір тал қалампырды аузыңызға салып 15 минуттай шайнайсыз емді бір екі рет қайталаған соң оң нәтиже береді тамаққа тәбетіңіз тартпаған кезде де бір екі дана қалампырды шайнасаңыз араныңыз ашылып тәбетіңіз артады емді тамақтанудан жарты сағат бұрын жүргізіңіз қан қысымыңыз түсіп кетсе аузыңызға дереу қалампырды салыңыз бір екі дана қалампырмен он минуттың ішінде қан қысымын қалпына келтіресіз тамағыңыз ауырып бастағанда ангина кезінде бадамша бес қабынғанда қалампыр тұнбасының көбеңіне жүгініңіз күніне екі рет тамағыңызды шайсаңыз ауруыңыздан тез ақ жазылып кетесіз қалампыр майы денедегі жарақат пен іріңді бөртпенің ізін қалдырмай жаза алады ал майды дайындау үшін 100 мл зәйтін майы мен 10 грамм дәмдеуішті араластырасыз оны орташа отқа қойып қайнауға дейін жеткізіңіз дайын болған майды сүзіп алып шыны ыдысқа құйыңыз емдік майды мейлінше тоңазытқышта сақтағаныңыз дұрыс буын ауруларында қалампыр майымен емдеуге болады алдымен майды қыздырып аласыз сосын ауырған орынға сіңдіріп жағасыз сыртынан жылы орап 5-10 минуттай тынығып жатуыңыз қажет ал шығып жаныңызға батса онда теріңізді қалампыр тұнбасымен сүртіңіз бұл дәріханадағы қымбат дәрілеріңізден әлдеқайда пайдалы әрі тез нәтиже береді қант диабетімен ауыратындарға да қалампыр тұнбасын ішуге кеңес береміз бұл да өз кезегінде дертіңізге дауа болып саулығыңызды сақтай алады қалампырдың құрттан да құтқаратын қасиеті бар ол үшін күн сайын шымшым -шым қалампырды ішке қабылдайсыз ескере кететін жайт қалампырдың мөлшерін күн сайын көбейтіп отыру керек алғашқы күні шым шым екінші күні шай қасықтың ұшымен қабылдайсыз емді бір айға дейін жалғастырасыз бір айдың ішінде қалампыр мөлшерін бір ас қасыққа жеткізу керек егер жедел респираторлы вирустық инфекция уақыты жақында келсе онда денеңізді қолдап иммундық жүйені нығайтқан дұрыс осы мақсаттарға пайдалы шай қайнатуға болады оның құрамында біз атаған дәмдеуіш қалампыр сімбір және даршын емдік сусынның негізгі компоненттері болып табылады сізге бірнеше қосымша қажет болады бұл сусынды дайындау үшін сізге жарты даршын таяқшасы жарты литр су 25 грамм қант 2 лимон 3 орта қалампыр бүршігі 20 грамм қара шай зімбір және 40 мл апельсин шырыны жет. алдымен келесі ингредиенттерді мұқият араластырыңыз зімбір даршын және қалампырды содан кейін компоненттерді сумен толтырыңыз пешке қойыңыз және қайнатыңыз алынған сұйықтықты шай жапырақтарына құйыңыз шамамен 5 минуттан кейін қант қосыңыз содан кейін қалауыңыз бойынша апельсин шырыны мен лимон сыналарын қосыңыз шайды күніне үш төрт рет ішуіңіз керек мақала танысу сипатына ие кез келген жағдайда дәрігердің кеңесі қажет екендігін тағы да ескертеміз қарсы көрсеткіштер жөнінде тағы да айта кетейік қалампыр шайын тұтынуды жоспарлағандар мұндай сусынды көп мөлшерде ішуге болмайтынын білуі керек оны жиі ішуге болмайтынын ескеріңіз күніне екі кесе жеткілікті болады гипертония мен жүктілік жағдайында оның көлемін сондай ақ тұтынылатын сусынның жиілігін арттыру өте жағымсыз болатындығын ескеріңіз ас қорыту жолдарының созылмалы аурулары бар адамдар үшін одан мүлдем бастартуға тұрарлық құрметті достар видеомыз ұнаған болса лайк басуды каналға жазылуды және қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар келесі кезекте қандай видео көргіңіз келетіні жөнінде комментарийге жаза кетсеңіз болады сіздің ойыңыз біз үшін өте маңызды деніңіз сау болсын ауырмаңыздар келесі видеода кездескенше